Ана табиат біздің ең үлкен байлығымыз, өміріміздің бір бөлігі. Табиаттағы жанлы һәм жансыз дүниенің инсаният үшін тәсірі оға да үлкен. Соңғы уақытлары санат, транспорт һәм басқа да раважланулардың тәсірінен аймақлардың экологиялық жағдайы төмендеп отырғаны да сыр емес. Солықтан да табиат ресурсларынан үнемлі пайдалану экологиямызды жақсылауға қаратылған өте бар күшлі. Хабарыңыз болса, президентіміз тарапынан мемлекеттік тоғай қожалығы фондына кірмейтін қымбат бағалы тереклер һәм пұталар түрлерінің кесілуі бойынша мораторийдің әмелетуі мүддетсіз уақытқа созылды. Мораторий уақытында әмелдегі шеклеу һәм міндеттемелерменен бірге қосымша түрде құқық бұзарлықтарға мораторий талаптарын бұзғандығы үшін әкімшілік жәрімалар өндіріледі. Мағлұматтар соны көрсетеді, қазіргі уақытта дүние жүзінде 3 триллион тереклер бар, бірақ әр минутта олардың 27 футбол майданына тең келетін бөлігі кесіледі екен. Бұл болса атырап аймағымызға жаңадан терек нәлелерінің тұрғызу қана тәрбие беру һәр бір инсан алдындағы ең ахметлі мәселе екендігін көрсетеді. Соңғы уақытлар елімізде экологиямызды сақтап қалу мақсатында атырап аймағымызды көклемді араластыру, декоратив һәм үйгілі терек түрлерін көбейту арқылы жасап тұрған аймақларымызды жасыл мақанға айландыру мәселесіне айрықша ітібар қаратылмақта. Мемлекетіміз басшысының бастамасымен 2021 жылдан бастап жасыл мақан ұлыма мінлі жобасының әмелге асырылуы һәм жылына 200 миллион түп терек нәлелерін егу ісілерінің басланғандығы ітібар алайықлы. Бұл бағдардағы жұмыслар жұмақланған жылдың күз айларында біздің республикамызда барлық мекеме, қарқана, шүлкемлер тарапынан кең түрде қолға алынды. Жойбар декарында істелген жұмысларға ітібарыңызды қаратсақ. Қарабастан республикасы аймағында күзге һәм 2022 жыл бәхір айларында 14 миллион терек егу ережесі белгіленген, сонан 2021 жыл күз айында 6 миллион 299 мың терек егу ережесі белгіленген. Һәм сонан 6 миллион 512 мың терек һәр түрлі тереклер егілді. Бұл тереклерді егудегі мақсат һәр бір аймаққа сол аймақтың ықылымына, топырақ шараятына бейімдескен тереклерді егу болып есептелінеді. Һәм һәр түрлі өзіміздің Қарабастан республикасы аймағына бейімдескен тереклер егілді. Бүгінгі күнде егісілері жұмақланып, сол тереклерді электрон базаға кіргізу жұмыстары жедел партпен алып барылмақты. Һәр бір инспекторға планшеттер бекітіп берілді. Бұл планшеттер жәрдемінде инспекторларымыз һәр бір егілген теректі орнына барып көріп, суретке түсіріп, һәм локациясын белгілеп, электрон базаға кіргізу жұмыстарын алып барып атыпты. Бұл тереклерді электрон базаға кіргізудегі мақсат сол жердегі аймақтағы қожалық болама, мекеме болама сол тереклерді біріктіріп беру. Һәр бір теректің иесі болу керек деп тапсырма берілді. Бұл терек тапсырма берілгенде мақсат ол теректің суғару системасы бар жоқлығына ітібар беріп, сол теректер ертең күнде өсіп өну үшін һәр бір пара жауапкер етіп белгіленді. Дұрыс қоршаған атырапымызды жасыл мақанға айландыру мақсатындағы бұл істерге һәр бір пара жауапкершілікпенен қарауы тиіс. Атырапымыздағы жасылдық өсіп тұрған теректер һәм олардың көлемін көбейту үшін жаңадан егілген нәлелер ітібардан шетте қалмауы зарур. Егер олардың өсіп раважлануына инсаният жақсы мүнәсебетте болса ғана жасыл майдалар көлемі артады. Дегенменен бұл істерге, яғни өсіп тұрған теректерді кесіп, ана табиатымызға зиян келтіріп отырған жағдайлар да жоқ емес. Өзбекстан Республикасы президентінің 2021 жылғы 30 декабрдегі республикамызда көклемді араластыру істерін жеделдестіру, тереклерді қорғауды еледе нәтижелі шүлкемдестіру ләжләрі хақындағы парманы қабыл етілді. Парман декарында қымбат бағалы тереклердің кесілуіне мораторий уақыты ұзайттырылды. Олардың заңсыз кескенлігі үшін жәрима һәм компенсация мұғдары асырлатығылығы белгіленді. Қымбат бағалы тереклерді кескен пұқараларға жарима мұғдары 5 есеге, һәм келтірілген зиян мұғдары 2 есеге көбейтіліп белгіленді. Һәм һәр бір пара нызам бұзушылық жағдайын, ямас терек кесу жағдайын анықлаған пұқараға соны фото, ямаса видео фактіменен мұражат етсе, сол пұқараның анықланған факті бойынша һәр бір пұқараға, һәр бір анықланған нызам бұзушылыққа базалық есептілік мұғдарының бір барабар мұғдарында қошеметлі пұлы берілі нәзерде тұтылған. Һәр бір араянымызда 5
inspektörden 15 inspektör aralığına çekem rayonunun kölümüne karıp belirlengen. Yani bir mağaytkan menen bir rayonda 10 inspektör boğan menen 10 inspektör azlık etedi. Son için o paralar köp, sebebi sol para tabiatımızga degen bir köz karasları, jaman köz karasında boğalarga foto ham video malumatların birisi tabiatka degen öz ülüsünün kosan boyu hesaplanadı. Albette kabul etilgen parmantikarında bul jumuslar usu jıldın 1-ci aprel senesinden amelge asırladı. Sonu kosumşa yetkimiz geledi, tereklerden zamsız kesu jağdaylar hakkında kabarlar 102 operatif kısıkan numer yakı eko baklau malinleme sistemas arkalı kabul etledi. Her birinizde ekologiyamızda bir parva bolmastan ana tabiatımızda asırauğa şağırıp kalamız.